шымкентте көп қабатты тұрғын үйдің күре берісінде 70 жастағы зейнеткерді зорламақ болған күдікті ақыр ұсталды бұл туралы ішкі істер министрінің қабарлады. хабарлады ол 1985 тоғыз туған жергілікті тұрғын болып шыққан сондай ақ күдікті айуандық әрекеттерінен бөлек үшінің қалтасынан 8 мың теңгені ұрлап кеткен екен ол өз кінәсін толық мойындап қазіргі таңда қалалық уақытша ұстау абақтысына қамалған аталған жайттар бойынша қылмыстық кодекстің 191-ші бірінші бабының екінші бөлігінде және 120-ші бабының бірінші бөлігінде көзделген тонау және зорлауға оқталу негіздер бойынша сотқа дейінгі тергеп тексеру амалдары жүргізіліп жатыр қылмыстық әрекеттері дәлілденсе 8 жылға дейін баспостандығынан бостандығынан айыру жазасы көзделген айта өте, күдікті жел 90 он 17 күні түнгі 11 бірлер шамасында көп қабатты үйлердің бірінің кіре берісінде 70 жастағы зейнеткерді зорламақ болған еді онымен қоса еркісі бірнеше соққы жасап егде жастағы азаматшаны талдырып тастаған болатын содан кейін орнынан атып тұрып қаша жөнелген еді оны айуандық әрекеттерінің видеосы бейнебақылау камерасына түсіп қалған және бейне жазба әлеуметтік желіде таралып кетті